Қайырлы кеш, құрметті оқушылар! Қазақстан тарихынан кезекті тікелей эфирімізді бастаймыз. Менің аты жөнім Бекзат Қайратұлы. Бүгінгі тікелей эфирімізде Тәуке хан тұсындағы Қазақ хандығы және Қазақ қоғамының әлеуметтік құрылымы деген тақырыптарды қарастыратын боламыз. Ешқандай матсауат пен Қазақстан тарихы бір уақытта болып жатқан жоқ. И плюс құрметті оқушылар, мына нәрсені ескеріп айтып кетейін. Тікелей эфирлерге үнемі кірмейтін оқушылар ертең ұлттық бірыңғай тестілеуде төмен балл алған кезде маған ренжімесін, өйткені олар сабаққа мүлдем кірген жоқ. Әр адамның жауапкершілігі өзінде, сен мені грантқа түсіресің деген нәрсе ешқандай ол нәрсе мүлдем дұрыс емес. Өйткені бәрібір біз айтқан нәрсені адам істемесе, онда ешқандай одан нәтиже шықпайды. И плюс ешқандай Google форма мен жібермеймін. Хорошо. Сосын құрметті оқушылар, тікелей эфирлерге кіре алмаймын, анау мынау деген сылтауларды мен қабылдамаймын. Үйде адам өліп қалады, анау мынау деген нәрселерді айтпай ақ қойыңдар. Өйткені 3000-нан астам оқушының тек 300 ғана кіріп отыр, 10% ғана, қалғандарының өтініштері көпшілігінің мүлдем жауапкершілігі жоқ екен. Тікелей эфирден қайталап көріп отырған оқушыларға алғысымды білдіремін, көрмей жатқандарға енді мен білмедім. Не айтатынымды. Хорошо. Все, кеттім, мен эфирді бастай беремін. Қазақ бірінші Тәуке хан тұсындағы Қазақ хандығы. Жалпы Тәуке хан бізде біртұтас Қазақ хандығының ең соңғы ханы болып есептеледі. Тәуке хан қайтыс болғаннан кейін Қазақ хандығында 300-ді бірдей басқарған, 300-ді орталықтан басқарған мемлекет жалпы жойылды Тәуке ханның кейін. Тәуке ханның билік құрған жылдары 1680 және 1715 немесе 1718 жылдар деп айтады. И плюс Тәуке хан оның алдарында жазылып тұр, ол Жәңгір ханның ұлы. Енді біз Тәуке хан туралы деректерге тоқталып өтсек, Тәуке хан туралы деректер шығыс авторларының еңбектерінде, яғни мынау Азияның тарихшыларының еңбектерінде, сонымен қатар Қытай, орыс деректерінде көптеп кездеседі екен. И плюс Тәуке ханның дәуірін алтын ғасыр қой үстіне бозторғай жұмып қалған заман дейді. Бұған дейміз, бұған дейін тақырыптарды қарастырдық, иә. И соңғы рет Тәуекел хан, Есім хан, Жәңгір ханды өттік. Бүгін енді сол Жәңгір ханның ұлы Тәуке ханды өтіп жатыр. Тәуке ханның дәуірін неге алтын ғасыр, неге қой үстіне бозторғай жұмып қалған заман дейді. Алтын ғасыр түсінікті, иә, алтын деп тұр, яғни бір дәулетті күшті заман дегенді білдіреді. Ал қой үстіне бозторғай жұмып қалған заман деген сөздің мағынасы жалпы Тәуке ханның тұсында өте тыныш болды. Қаншама қиындықтарға қарамастан Тәуке бүкіл халықты қиындықтан алып шыға алды дегенді білдіреді. Мысалы, қойдың үстіне бозторғай жұмыртқалайды деп, иә, мысалы қой тұр, қойдың үстіне мысалы бір құс келіп қонады, жұмыртқа салады. Ана қой оған қарап отыра ма? Мысалы ауылда тұратындар біледі ғой, жалпы, иә, қой келген құсқа қарап отырмайды ғой, яйсын жұмыртқа туа бер, мен сені күте тұрайын деп. Вот қой үстіне бозторғай жұмып қалған заман деген осы ғой, тып тыныш рахат өмір дегенді білдіреді. Тәуке ханның заманын осылай атады. Бірақ шын мәнінде тыныштық болды деп айта алмаймыз, өйткені Жоңғар хандығынан қайта қайта шабуылдар жасалды. Осыны біліп алайық. Сосын Тәуке ханның ең ел басқарудағы шеберлігін не дәлелдейді дейді. Жалпы Тәуке хан ел басқарудағы ерекшелігі оратор болған ғой, әдемі сөйлеген. Құрметті оқушылар, бұл ораторлық өнер сендерге де керек, яғни шешендік өнер. Кез келген жерде сөз таба алған оқушы. Өйткені Тәуке хан жалпы ел басқару ісінде мінекей алдарында көрсетіліп тұр, билерге сүйенді. Ұлы жүзде Төле би, орта жүзде Қазыбек би, кіші жүзде өздерін бәрін танитын Әйтеке деген үш биге сүйенді. Одан бөлек қаншама билер болды Тәуке ханның тұсында, иә. Енді неге осы Тәуке хан именно билерге сүйенді? Өйткені халық бөлініп ыдырап әртүрлі, жаңа бізде қазақтың сұлтандары көп қой, әрбір аймақты басқаратын, әрбір сұлтан әр аймаққа көшіп ыдырап біз бөлек кетеміз деп жатқан кезде олардың бәрін біріктіретін, бәрін ұйыстыратын, сөзі өтетін адамдар қажет болды. Ал ондай адамдар ол кезде билер еді. Мінекей сондықтан Тәуке хан билерге арқа сүйеген екен, құрметті оқушылар. Сосын жалпы ертең университетке түскен кездерінде міндетті түрде дебат жаңа топтарына қатысыңдар. Әртүрлі дебаттық клубтар болады университетте, міндетті түрде қатысыңдар, одан сендер дамисыңдар, ұтасыңдар одан. Вот осыны айтып кетейін сіздерге. Енді біз Тәуке ханның ішкі саясатына тоқталсақ, иә, қазір бір минут оқушылар.
Тәуке ханның ішкі саясаты. Ішкі саясат деп отқаныңыз мемлекеттің ішінде жүргізіліп жатқан әртүрлі өзгерістер, әртүрлі саяси, әлеуметтік, экономикалық реформалар кіреді. Енді Тәуке ханның тұсында қабылданған заңдар жинағы, жеті жарғы заңдар жинағы деп аталады. Жеті жарғы заңдар жинағы туралы біз тағы да толықтырып алда өтетін боламыз қазақ қоғамының саяси құқықтық құрылымы деген тақырыпта. Сосын осы жеті жарғы заңдар жинағы 17-ші ғасырда қалыптасты. И сосын бұл жеті жарғы заңдар жинағы негізі Қасым ханның қасқа жолына және Есім ханның ескі жолы деген екі заңға негізделді. Ойлап қараңдар оқушылар, бізде онсыз да заң бар, иә? Қасым ханның қасқа жолы, Есім ханның ескі жолы деген екі заң бар. Неге тағы да заң жасалды? Неге біз заңдар қабылдай береміз? Неге бұрынғы Қасым хан заңын өшіріп, неге Есім хан заң шығарды? Енді неге Есім ханның заңын өшіріп, Тәуке хан заң шығарып жатыр? Неге біз заңдарды қайта қайта өзгерте бердік? Осының себептерін кім түсіндіріп бере алады? Жалпы өзгерістер болып тұрады дәуірлердің өзгеруіне байланысты. Ол Қасым ханның тұсында 1500 болса, бұжы 1600-1700-200 жылдай уақыт өтіп кетті. Есім ханның дәуіріне 80-90 жыл өтіп кетті. Яғни әртүрлі саяси оқиғаларға, айналадағы көршілеріне, елдің ішіндегі адамдарға байланысты заңдар өзгеріп отырады. Бірақ бізде мысалы заңдарымыз 5-6 жыл сайын конституциялық реформаларды жасай берсек, бұл кісілер енді 80-90 жылда бір реформа жасап отырған екен. Оған дәлел осы Тәуке ханның жеті жарғысы. Тәуке ханның жеті жарғысы 17-ші ғасырда соңында қалыптасты да 1867-68 жылдардағы реформаларға дейін қолданылды. Яғни 150-160 жылдан астам уақыт бойы Тәуке ханның жеті жарғысы қазақ жерінде қолданылған екен. Осы заңдар жинағын жасауға жалпы саны 7 би қатысқан. Сендер оны 3 би деп айтпаңдар, осыны білмейді көп адам. 7 жарғын 7 би жасаған ровно. Қандай 3 би? Ол 3 би ол 7 бидің құрамына кіретін 3 би ол. Вот осыны біліп алайық. 3 ақ би жасаған деп ертең тестте қате жауап бермеңдер. Сосын 7 жарғыда бұрынғы Қасым ханның қасқа жолы мен Есім ханның ескі жолы басшылыққа алынды. Енді біз Тәуке ханның сыртқы саясатына тоқталып өтсек. Тәуке ханның сыртқы саясатында соғысқан мемлекеттер олар ойраттар және жоңғар хандығы болды. Тәуке хан билеген тұста Қазақ хандығы мен Ресейдің жақындасуы басталды. Өйткені біз қазақтар көмек сұрай бастадық Ресейден. Өйткені біздің Қазақстанның шығысындағы Алтайдың шекараларына жоңғар хандығы қайта қайта шабуыл жасады. Біз көмектесе алатын бір мықты мемлекет іздедік. Сөйтсек, ол мынау солтүстігіміздегі көршіміз Ресей империясы болып шықты. Енді жоңғарлар қайта-қайта қысым көрсетуі нәтижесінен Ресей бодандығындағы, біз Ресейдің боданына кіріп кеткен мемлекеттер болып, Еділ қалмақтары, Башқұрт, Сібір қазақтарымен біз тікелей араласып кеттік. Өйткені біздің территориямыз бір-бірімен түйісіп тұр. Еділ қалмақтарымен де, башқұрттармен де, одан шығысында жоңғарлармен де территориямыз шекаралас болып тұр да, и мүдделер тоғысты осы кезде. Бір-бірімізбен қайта-қайта соғыстық. Сосын оқушылар, 17-18 ғасырларда жоңғар тағына қонтайшы болып Цеван Раптан отырды. Цеван Раптан енді ол жоңғар хандығының билеушісі, ұлы басшысы жоңғар хандығының. Ол билік еткен тұста Қазақ хандығына үлкен қауіп төнді. Өйткені ол Қазақ жеріне қайта-қайта жаңағыдай шабуылдар жасап отырды. Қайта-қайта шабуылдар жасалды. Енді 18-ші ғасырдың басында басқыншылардың қалың қолы, яғни жоңғарлардың әскері Қазақстанның солтүстік шығысына, қазіргі Павлодар, Шығыс Қазақстан облыстарына шабуыл жасады. Осыған байланысты Қазақ хандығында 1710 жылы қазіргі Арал теңізінің солтүстік батысындағы Қарақұм деген жерде құрылтай өткізілді. Бұл құрылтайдың басты мақсаты бәріміз бірігіп қалай жоңғарларды жеңеміз. Соны ұйымдастыру болды осы құрылтайдың ең басты мақсаты. Сосын, құрметті оқушылар, Тәуке хан 1715-1718 жылдары деректер бойынша қайтыс болды. Енді Тәуке ханның қазақ тарихындағы рөлі қандай? Ол Қазақ хандығы ыдырап, жойылып кетейін деп жатқан тұста оған жол бермеді.
Еще плюс Тәуке ханның билігі бүкіл мемлекеттің аумағына жүрді. Өйткені бұдан кейінгі хандар уже Тәуке хан сияқты болған жоқ. Тәуке ханнан кейін қазақ хандығы біз мен айтып кеткенде 300-ге бөлініп, әр жүздің өзінің ханын сайланып білгендерін істеп бір-біріне бағынбай хандар. Тәуке хан бір тұтас қазақ хандығын, яғни бәрі бір ханға бағынған қазақ хандығының ең соңғы ханы болып есептеледі. Одан кейін әрине Абылай хан мен кенесарының тұсында 300 бірікті, бірақ ол кезде уже бөлініп кеткен кезде бірігіп біресе қайта жойылып, бірігіп біресе қайта жойылып жүрді. Ал мынау керей мен жәнібектің тұсынан бастап тәукеге дейінгі дәуір бір тұтас қазақ хандығына жатады екен. И оқушылар, осы жерде тәуке хан бүкіл халықты сыртқы жаудан қорғады. Өйткені жоңғар хандығына тойтарыс берді бұл кісі өзінің қолбасшылығының арқасында. Және қазақ хандығының бірлігін сақтай алу. Бірлігін сақтай алудағы бұл кісінің қолданған ең басты тактикасы шешендік, ораторлық өнер. Енді маңызды дерек. Тәуке хан ақылды адам болды. Қырғыздар, біздің қазақ халқын негізі орыстар 1923 жылға дейін қырғыздар немесе қырғыз қайсақтар деп айтты. Көп оқушылар тестте осыны білмейді. Мысалы сендерге қазақ акцентінің орнына қырғыз акценті, қыррефком деген сөздер келсе, а деп отырады көбісі. Әй, бізді қырғыз деп атады, қырғыз қайсақ деп атады бізді, қазақтарды. Сол себептен тестте ол қырғыз, қайсақ, қырғыз акценті деген кездесең, қазақ, қазақ деп бейлей бересің, ол тестте сен қазақ деп бере бермейді. Сөздің синонимдерін ауыстырып бере береді. Осыны біліп алайық. И сосын Тәуке ханды Левшин дейтін ғалым Спартаның көне ақылгойы Ликургпен теңеп қазақ ордаларының Ликургы деп атаған. Өйткені Ликург деген ежелгі Спартадағы заң шығарушы тұлға болған. Яғни Тәукені осы орта ғасырдағы заң шығарушы тұлға ретінде қарастырған екен. Иә, әз Тәуке деген бұл кісінің де аты бар. Келесі қазақтың ұлы билері Төле, Қазбек, Әйтеке және Әйтеке билері. Бұл кісілер тұсында қазақ хандығының жағдайы қиындады. Жоңғар хандығына тұспа-тұс келді. Сол кезде осы билер ханға көмектесті ел басқаруда. Жалпы Тәуке хан сұлтандардың билігін шектеді. Яғни өзінің ұрпақтары бүкіл Шыңғыстың әулетінің билігін шектеп тастады, билердің билігін көтеріп жіберді. Ал бізде қазақ хандығында билердің билігін шектеп керісінше сұлтандардың билігін күшейткен екі хан бар. Олар Абылай хан және Кенесары хан болып есептеледі. Осыларды біліп алайық. Енді біз осы айтылып жатқан билердің әрқайсына жеке-жеке тоқталып өтсек. Біріншісі Төле би. Ол ұлы жүздің бас биі, Абылайдың билікке келуіне әсер еткен осы Төле би болып есептеледі. Естеріңде болса, Абылайды Сабалақ деген оған ат беріліп, бала кезден оны тәрбиелеп, сұлтан етіп, осы ұлы жүздің тағына хан етіп сайлануына әсер еткен екен. Және Тәуке ханның хан сайлану рәсіміне де тікелей қатысқан осы Төле би болып есептеледі. Ұлы жүздің биі. Қазір бұл кісі Ташкент қаласында жерленген. Аха. Так, 1923 жылға дейін қырғыз қайсақ деп аталды. Қазбек би. Қазбек биді өздерің білесіңдер, қаз дауысты Қазбек би деп атайды. Бұл кісі кезінде Абылай сұлтанды тұтқыннан босатуға Қалдан Сереннің алдына барған елшілікті бастап барды. Қалдан Сереннің алдында сөз сөйледі. Мен еске салып қояйыншы, сендер ойламаңдар, көп сөйлейді. Төле Қазбек Әйтеке бір 50-60 жасында аспаннан түсе саған бір шал сияқты деп ойлайды бәрі. Әй, қаяқты ол бала кезінде даже сендерден кішкентай 13-14 жасында дауларды шешкен екі адамның арасындағы дауларды. Қазіргі адамдар жаңа PlayStation-да ойнап, клубтарда қыдырып жүрген кезінде бұлар 13-14 жасында барып, екі жақтың дауын шешіп, ақшасын алып, уже би атанып отырды. Қаншама адам үшін ақылды болып шықты да, билікке келді бұл кісілер би ретінде. Және қазақ қоғамында билер ешқашан тағайындалмайды. Сен би боласың деп айтпайды ешкімге. Би деген қызмет ол заңда жоқ. Жаңа би, сен би боласың деген. Мысалы, қазақ қоғамында би қызметі ол халықтың тарапынан беріледі. Сен бір адамдардың дауын шешіп берсең, әділ шешіп берсең, саған келет бәрі. А біздің дауымызды шешіп беріңіз деп, сен тегін шешпейсің. Сен бүкіл, мысалы, 100 мың теңгеге екі тарап дауласса, соның 10 мың теңгесін саған береді. Бүкіл жазып алыңдар оқушылар.
дау шешкен кезде би бүкіл мал мүліктің оннан бірін өзіне алады дауды шешкені үшін. Би қате шешім шығаруға оның құқығы жоқ. Неге? Неге ондай? Бізде қазір мысалы судьяларды президент және жоғары жақтан бізде сенат тағайындайды, иә? Ал және олар алып тастай алады, президент пен сенат. А билерді ешкім алып тастай алмайды, биді халық алып тастай алады бірақ. Өйткені сен бір рет қате шешім шығарсаң бітті, сенің қасықтап жинаған абыройың айрандап төгіледі. Ай, бұл өзің туысқанын қолдап жібереді, бұған бармай ақ қояйық дейді. Мінекей осылай осылай абыройлар жиналды. Қазір мысалы өзінің проблемасын қайта қайта айта беріп, ныт етіп кәдімгідей жылап жүрген 17-16 жастасыңдар ғой, сондай оқушылар да бар. Я әрине түсінемін сендердің қиын екендігін, бірақ мынау билер 13-14 жасында қандай отбасында өссе де бүкіл дауларды шешіп берді өзінің ақылдылығымен. Барып алып жаңағыдай PlayStation ойнап отқан жоқ. Я бұл кісілер де доп тепті, бұл кісілер де асық ойнады. Я сендер ойламаңдар, көп сөйледі екен. Төле Қазыбек айтеке аспаннан түсе салып 50-60 жаста шал сияқты болды, отыра салып дауларды шешіп тастады. Жоқ, бұлар да доп ойнады. Құнанбайдың да киносында бар. Құнанбай абайға доп әкеп береді, киізден жасалған доп әкеп береді. Я доп ойнады, асық атты. Я бұлар да барып свиданиеға да барды бұлар. Я бұлар да адам ғой, кәдімгі адамдар сияқты өмір сүрді бұлар да. Вот дауларды шешу деген сөз, бірінші өзіңнің дауларыңды шешіп алу, өзгеге ақыл айтудан бұрын өзіңді өзгерту. Өйткені бұл билерге ақылды болмаса ешкім бармайды да ғой. Вот сосын келесі би, бізде Әйтеке би. Әйтеке би 30 жасында кіші жүздің басқаратын би атанды. Мысалы қазір бізде 30 жаста кейбір адамдар әлі күнге дейін үкіметті жамандап, жаңағыдай өзгерісті бәрі Назарбаевтың, Тоқаевтың бастағысы келетін, өкінішке орай, азаматтар бар. Ал Әйтеке би 30 жасында кіші жүздегі билікті қолына алып, бұл билер сосын отырып алып а деп өлеңін шырқап отыра бермеген, өздері соғысқа өздері бастап шыққан жоңғарлармен шайқасқа. Олар артта тұрып алып, олар жаңағыдай өлеңдерін шырқап отыра бермейді. Осыны біліп алайық, құрметті оқушылар. Сосын бұл кісі жоңғарларға қарсы шайқаста қазақтармен қатар қарақалпақ қырғыздардың бәрі бірігуі үшін үлес қосты. Көрдіңдер ма? Тек қана қазақ емес, басқа халықтарды жоңғарларға қарсы күреске шақырды. Вот осындай қызметті атқарды біздің билер. Олар да кәдімгі адамдар, олар да свиданиеға барды, олар да отбасын құрды, олар да сендер сияқты тамақ жеді. Мінекей осылай өмір сүрді. Бірақ жатып алып үкіметті жамандап, немесе тек қана азынан кешке дейін кейбір адамдар сияқты TikTok пен Instagram-а кіріп отқан жоқ, өмірге жалғанса ете берген жоқ бұл кісілер. Осындай жаңағыдай өздерінің табандылықтарымен жеңіске жеткен тұлғалар болып есептеледі. Осыны біле жүрейік құрметті оқушылар. Сосын құрметті оқушылар, жалпы Тәуке ханның өлімінен кейін біртұтас қазақ хандығының тарихы аяқталды. Өйткені бізде Тәуке хан қайтыс болғаннан кейін Ұлы жүзді жолбарыс, алдын сіздерге көрсеттім иә кестеден, Орта жүзді Болат, сәмеке, әбілмәмбет, кіші жүзді әбілқайыр деп басталатын 5 хан басқарып кетті. Бір біріне бағынбайтын хандар пайда болды. Оларды тарихта келге хандар деп атайды. Тіпті кіші жүз кейін бөлінеді екен, нұралы ханның тұсында әбілқайырдан кейін бөлініп кете берді біздің қазақ хандығындағы хандарымыз. құрметті оқушылар, тәуке хан туралы қарастырғанымыз осы. Қазір біз енді қазақ қоғамының әлеуметтік құрылымы деген тақырыпты қарастырайық, екінші тақырыпты. Құрметті оқушылар, енді біз қазір қазақ қоғамының әлеуметтік құрылымы деген тақырыпқа тоқталамыз. Қазір сендердің алдарыңда картада көрсетілетін болады, сол картадан ақпаратты көрулеріңе болады. Жалпы бізде қазақ әлеуметтік құрылым деген сөздің мағынасының өзі, ол адамдардың әртүрлі топтарға бөлінуі, өз ішінде жаңа әр социальный статустар ғой былайша айтқанда. Вот біздің қазақ қоғамы екі әлеуметтік топтан тұрды. Олар ақсүйектер және қарасүйектер. Ақсүйектер, оған тек қана Шыңғыс ханның ұрпақтары кіреді, қалған бүкіл халық қазақ қоғамында ол қожа болсын, ол орта жүз болсын, ол кіші жүз болсын, барлығы олар қарасүйектерге кірді. Оқушылар, осыны біле жүрейік. Арамызда ақсүйектер бар ма екен? Чатқа плюс қойып кетіңдер, Шыңғыс ханның ұрпақтары, төре тұқымдары бар болса. Бар ма арамызда төренің тұқымдары?
Шыңғыс ханның ұрпақтары. Вай, вай, екі адам шықты ғой. Екі адам, үш адам, төрт, бес адам бар екен, алты адам бар екен. Күшті, керемет, біздің арамызда енді сол замандағы ақсүйектер бар екен осында. Так, енді ары қарай жалғастырайын. Шыңғыс ханның ұрпақтары деді. Жалпы оқушылар бізде хан болу үшін қойылатын мынандай талаптар бар. Ең бірінші хан болу үшін қойылатын талап Шыңғыс ханның ұрпағы болу. Екіншіден, дауларды шешу. Мысалы, көп сөйлейді, анау Қасым хан 1511-ден 1518-ге дейін 7 жыл билік құрды да, бірақ қазақ хандығындағы ең ұлы хандардың бірі болып кетті. Ал одан да көп билік құрған хандар тарихта онша қалған жоқ. Неге? Өйткені хан сұлтан кезінен бастап, тыңдап алыңдар, сұлтан кезінен бастап билікке таласады. Өздерің кинодан да көресіңдер, иә? Принц дейді, наследный, жаңында принцтар дейді, одан корольдің отбасы болады, королевалар болады Ұлыбританияда, Жапониядағыдай, Оңтүстік Кореядағыдай, Қытайдағыдай, иә, дүниежүзі тарихында сол сияқты таласады билікке. Бірінші кандидатқа қойылатын талап Шыңғыс ханның ұрпағы. Екіншісі, дауларды шешу. Сұлтандар билерден, мысалы, билерге шағымданып барыңдар, сен ісіңді дұрыс шеше алмадың, ағыры қайда шағымданасың? Сен хандық сотқа барасың. Хандық сотта хан немесе сұлтан отырады. Сен шағымданасың, ол істі қарайды. Міне, сол кезде сұлтанды тексереді. Бұл істі қалай шешеді екен деп. Үшіншісі, соғысқа шығу және соғысты әскерді бастап бару. Қолбасшы болу. Төртінші талап, жекпе-жекте шығып, жекпе-жекте жеңіске жету. Алдын сіздерге кино көріңдер деп тапсырма бердім. Ондай жекпе-жектерде сенің алдында не өлесің, не тірі қаласың. Бірақ екі варианттың біреуі, не өлесің де тірі қаласың. Осыдан үздік шыққан кандидаттар іріктеліп, олар құрылтайға қатысатын сайлау өтеді. Отырақта құрылтайда келген мүшелер кандидаттарға дауыс беру арқылы ең үздік жаңағы ханды анықтайды. Кім хан болатын сол жерін анықтайды сұлтандардың арасынан. Я, Шыңғыс ханның бүкіл ұрпақтары автоматически тула сала сұлтан деген атақты алады. Мынандай ғой, мысалы, Хақназар хан қайтыс болғаннан кейін оның балалары таққа отырған жоқ. Мысалы, Бұрындық ханнан кейін оның балалары таққа отырған жоқ. Мысалы, Тәуекелден кейін оның баласы емес інісі таққа отырды. Сонда бұның сипаты, сенің әкең хан болса, сенде хан деген мағынаны білдірмейді. Одан кейін бізде бір ханның қаншама әйелі, қанша баласы бар. Мысалы, Абылай ханның 12 әйелі болған. 30 ұлы 40 қызы болды. Вообще 70 баласы болды Абылайдың, ойлаңдар. 30 ұлының біреуі таққа отырады. Әшейін сенің балаларың өзінің алдында қандай состязание болайын деп отыр. 12 әйелі бар. Вот, көрдіңдер ма, Қазақ хандығында демократиялық жолмен хан осылай сайланды. Хандардың енді ондай бір әйелі деген болмайды. Кемінде 2 әйелінен болды, оны тарихи деректерде дәлелдеп жатыр. Осыны біліп алайық. Әрине, таққа таластың әсерінен болып жатыр осылар барлығы. 12 әйелден 70 баласы болды дейді. Енді маңызды дерек, бізде осылай хан сайланды. Көрдіңдер ма, хан бала кезінен оны сынайды. Маңызды дерек, Шыңғыс хан ұрпақтары бізде тек қана Қазақ хандығының естерінде болса, Хақназар хан, ол Қазақ Ноғай ханы, Қазақ Қарақалпақ ханы, мысалы Тәуекел хан, иә, Хақназар хан. Біздің Қазақ хандары тек қана бір Қазақ хандығының ғана емес, бірнеше мемлекеттердің ханы қызметін атқарды. Сонымен қатар Шыңғыс хан ұрпақтарының құқықтары мен артықшылықтары 19-шы ғасырдың ортасындағы 1867-68-дегі реформаларға дейін сақталды. Олар әскерге барудан басқа соғыста бүкіл жазалардан құтқарылды. Сосын, мысалы, хан бір жерді жарып қойса, біреудің басын жарып қойса, сотталып жатса, оны билер сотына апарып соттауға болмайды. Бізде өзі Қазақ хандығында сот екі инстанциядан тұрды. Мысалы, Қазақстан Республикасында сот үш инстанциядан тұрады, жоғары сот, облыстық, қалалық соттар және аудандық соттар. Қазақ хандығында екі инстанция, билер соты, хандық сот. Мысалы, сұлтан бір нәрсеге кінәлі болып жатса, оны билер сотына апарып соттауға болмайды, өйткені ақсүйекті деп ақсүйек қана соттай алады. Вот, көрдіңдер ме, сол себептен оны хандық сотқа алып барды. Сосын, бізде сабақ отырып жатырмын ғой, сабақ басы зақ деген емес. Сосын бізде сұлтандар мен рулар, ой, сұлтандар ешқандай руға кірмейді 300-ге. Так, кеттік, енді қожалар. Қожалар бізде ислам дінін таратушылар болды. Олар келген кезінде
14-cü ғасырда артықшылығы бар деп есептелді. Бірақ олар қара сүйектердің құрамына кіреді, қожалар. Ол ислам дінін таратушылар болса да. Сосын келесі, халықтың қалған бөлігі қара сүйек деп аталды. Олар негізі ең көп бізде қара сүйек қойын. Енді сол қара сүйек қауымы қалай бөлінді соны айтайық. Билер, би қызметі сенің әкең би болса, сен де би болмайсың. Ондай жоқ, сен де би болу үшін сен оған лайықты болуың керек бізде. Биді мен түсіндіріп бердім. Би бізде руларды басқарды, тайпаларды басқарды. Ол тіпті соттың қызметін атқарды, я жаңағы әртүрлі дауларды шешті деп біз оны қарастырып кеттік. И сосын келесі бізде батыр. Батыр атағы шайқастағы еліктер үшін беріледі. Сенің әкең батыр болса, сен де батыр болып кетпейсің. Ол мұрагерлікке берілмейді. Келесі ақындар мен жыраулар. Суырып салма өнері бар батырлардың ерлігін жырлайтындарды ақындар, одан кейін жыраулар дегеніміз ол көбінесе хандардың кеңесшісі қызметін атқарды. Ал бізде бай деп қазақ халқында 15 мыңнан 30 мыңға дейін жылқысы бар адамды айтты. Біз есептеп көрдік, 30 мың жылқы қанша? Бір бәле миллиард, даже триллион теңге ме шығып кетті, сыймады калькуляторға. Ең күшті байлар негізі сол заманда болды ғой, мыңдаған жылқылар бар, есептеп көріңдерші. Бұлардың жылқысынан бөлек әлі түйесі, қойы, сиыры, ешкісі бар. Оны есептесе қазіргі миллиардерлерден бай болып кетеді мына сол кездегі байлар. Өйткені қазір неге байлық төмендеп кетті? Өйткені кезінде қазақтың малын көп бөлігі қырылды ғой, тартып алды олардың көпшілігін, алып кетті кеңес үкіметі. Иә, осындай болған екен. Келесі шежіреші. Бізде қазақ қоғамында ұрпақтан ұрпаққа тарихты жеткізуші, жаңағы жеті атаны жеткізуші осы шежірешілер болды. Енді мен рулық тайпалық ұйым туыстық қағидасы мен рулық қауымның маңызы скриншот жасауға үшін мүмкіндік оқушылар сіздерге кеткен карта көрсетемін қазір. Біз қазір енді жеті ата және сендер айтып жатқан жаңағы рулардың жүздердің орналасуы қай жүз қай жақта тұрды соған тоқталып өтсек, иә. Әрбір қазақ жеті атасын білуге міндеттелді қазақ қоғамында және экзогамия жұбы, яғни экзогамия, эндогамия деген бар, иә, биологиядан өтіндер. Кемінде жеті атадан кейін ғана 8-ші атадан бастап қыз алысып, қыз берісуге рұқсат етілді. Әрине сендер бұл тақырыпты биологиядан да қарастырдыңдар. Жеті атаға дейін қыз алысып, қыз берісе, мысалы, аралдың ішінде 200 ғана адамды қалдырып экскурсия жасайды. Соның нәтижесінде жаңағыдай инвалид балалар туылады жеті атаға дейін қыз алысып, қыз беріскендерге. Қазақ қоғамында жеті атасына дейін қыз алысып, қыз беріскендер өлім жазасына кесілді. Өздерін қалқаман мамыр еңлікке бек, мысалы қалқаман мамырды да сондай болды, иә. Екеуі қосылам деп ақырында өлді. Иә, дұрыс айтасыңдар. Өкінішке орай олар өлім жазасына кесілді ғой. Қалқаман мен мамыр оқыған шығарсыңдар әдебиетте, бір нәрсе жазып отырыңдаршы, иә. Сол бұған тыйым салынды қазақ қоғамында. Сосын бізде қазір рулардың орналасу картасы сіздерге көрсетіліп отыр. Әрбір жүздің орналасқан нақты территориясы болды. Одан кейін бізде әрбір рудың орналасқан өзінің территориясы болды. Бір ру екінші рудың территориясына көшіп бара алмайды. Әрбір рудың өзінің таңбасы болған. Мысалы, қазақтар қыстауға көшеді, жайлауға көшеді, көктөге көшеді дейміз, иә. Олар қалған жерге көше бермейді. Мысалы, мен барып қыпшақтың жеріне барып тұрып алдым. Мен мысалы найман болайын, или мен қатаған руынан шыққа болайын, или мен жалайыр болайын. Олар мені қуып шығады, соқсамыз сол жерде. Әр ру өзінің таңбасын салып кеткен. Мына жер біздікі, жазда біз келеміз, қыста мына жаққа біз барамыз деген сияқты. Орта жүз Қазақстанның солтүстігі, өздерің көріп отырсыңдар, орталығы шығысында тұрды. Кіші жүз батысты иемденді, ұлы жүз Қазақстанның орталығы мен ұлы жүз Қазақстанның оңтүстігі мен оңтүстік шығыс аймақтарын мекендеді. Содан кейін бізде рулардың жалпы жүздер қазір неге мысалы біз араласып кеткенбіз? Неге мысалы мысалы Шымкентте неге Түркістанда неге орта жүздер жүр? Неге кіші жүздер жүр? Ол негізі ұлы жүздің жері ғой, қазақ хандығындағы дәуірмен салыстырсақ. Неге қазір жүздер араласып кетті бір бірімен? Неге бір жерде бірнеше жүздер тұрып кетті? Ол неліктен? Өйткені қазақ хандығында бізде соғыс болды ғой,
Қазір басқа заман дегенде бұл негізі араласып кетуіміз бізде жоңғар шапқыншылығынан басталды. Соғыс басталған кезде енді әй сен жүзің мынау сен жүзің мынау деп отпаймыз, бір-бірімізге көмектесеміз. Араласып кеттік, сөйтіп жоңғар шапқыншылығы болды. Одан кейін қазақ қоғамында әртүрлі жаңағы Ресей империясының отаршылдық саясаты болды. Халықтарды араластырып бір-бірімен қаша маншасын шығарып, одан кейін қазақ жерінде кеңес үкіметінің саясаты жүріп, ашаршылықтан қашты, соғыс болды. Міне осының әсерінен қазір біз араласып кеттік та орта жүздің жерінде күшсіз де ұлы жүзде жүре беретін болып кетті. Бір бірімен бәрі смешанный болып кетті қазір. Мен орта жүз боламын. Вот енді біз қазір көріп отырсыңдар, қазір сендердің алдарыңа қазақ хандығындағы рулардың тізімі көрсетіледі. Осы ақпаратты міндетті түрде естеріңе сақтау керек. Қазақ қоғамындағы рулар мен жүздердің сіздерге жаңағыдай ақпараты көрсетіліп отыр. Бізде орыздың құрамына Жалайыр, Дулат, Сарыйсын, Шапырашты, Албан, Суан, Ошақты, Қаңлы, Шанышқылы, Сіргелі, Ысты кірді. Олар Жетісу, Балқаш, Солтүстік Тянь Шань, Тарбағатай, Жоңғар, Іле өзенін мекендеді. Орта жүздің рулары Арғын, Найман, Қыпшақ, Керей, Қоңырат, Уақ. Олар орталық шығыс солтүстік. Ал кіші жүз үш бөліктен үш атадан тұрды, иә? Әлімұлы, Байұлы, Жетіру. Олар өзі Әлімұлы алты ру, Байұлы он екі ру, Жетіру жеті рудан тұрады. Вот осы ақпараттарды міндетті түрде сақталып алуларың керек. Мына руларды жаттап алғандары өздеріңе де жақсы. Қай жүздің қай руға кіретінін біліп жүресіңдер. Хорошо? Хорошо, жарай ма? Ақпараттардың барлығын сендерге телеграм каналға жіберемін. Так, барлықтарыңа рулар көрінді деген ойдамын. Территорияларда көрсетілді. Құрметті оқушылар, бүгінгі сабағымыз аяқталды. Сабақ ұнады ма? Бүгін біз қазақ хандығында Тәуке хан және қазақ қоғамының әлеуметтік құрылымы деген тақырыптарымызды қарастырдық. Сабақ қалай болды? Жоқ, мен найман емеспін. Найман емеспін. Орта жүз қоңырат. Ұнады ма? Ұнаса өте қатты қуаныштымын. Мен қазір сабақты сақтаймын. Үй тапсырмасы ретінде сендерге осы тақырыптар бойынша тест беріледі. Сәрсенбі күні дәстүрлі түрде сағат 19:00-де мен бүгін беретін тестті сендер талдайсыңдар. 19:00-ге дейін дайындап отырасыңдар. Ешкімге жібермейсіңдер тестті орындап болған соң. Дәптерге 1А2В деп белгісіңдер, дайындап отырасыңдар. Сәрсенбі күні 19:00-де талдап тастаймыз, құрметті оқушылар. Эфирді сақтайын. Ұнаған болса сіздерге қуаныш.